A few moments later. Сәлем, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Мистер Жас. Менің арнама қош келдіңіздер. Иә, достар, бүгінгі видеороликте мен өзімнің қарындасыма елес болып пранк жасайтын боламын. Сіздер видеоны до конца көріңіздер, видео өте қызықты болды. Видео ұнаса, арнаға тіркеліп, видеоға аямай семіз лайктарыңды басып кетіңдер. Короче, мен өзімнің қарындасыма елес болып пранк жасаймын. И мен өзімнің қарындасыма үйіне келетінін айтпаған едім. И, короче, оның реакциясын көреміз. Ол енді қалай елес дегенді, жалпы кішкентай кезінен қорқады, достар, елестен деген. Ё-моё, кішкентай кезінен қорқады. Және қазір, енді қазір де қорқа ма екен, соны көретін боламыз, бірге тамашалаймыз. Ал енді, достар, кеттік пранкқа. И, короче, достар, мен Айсәуленің үйіне мынандай айна арқылы кірген болатынмын. Короче, енді қазіргі бірінші пранк бізде елес болып пранк жасаймыз, өздеріңіз білетіндей. И, короче, мына жақта мен деген жастықтарды шашып тастаған болатынмын. И андай үйді деген шашып тастадым, яғни залды шашып тастадым. И, короче, Айсәуле қазір мына жастықтарды жинауға келгенде, мен ана жаққа тығылып қаламын, ана пердеге тығылып қалатын боламын. Және де Айсәуле мына жастықтарды жинап кетеді ғой, мен қайтадан жастықтарды құлатып тастаймын. И ол деген енді үйінде жалғыз, ол түсінбей қалады: «Ё-моё, мынаны кім істеді екен?» – деп. Негізі сондай заттардан бұрыннан қорқады. Қазір енді мен деген мына жастықтарды уже шашып тастадым. И қазір реакциясын көретін боламыз, бірге тамашалаймыз. Так, мына жаққа тығылып қалайық біз деген, мына перденің артына бар ғой. Опа, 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 тығылып қалайық. Мәссаған, ешкім көрмейді деген ойдамын. Енді ешкім көрмейді деген ойдамын, көреміз. Мәссаған, мына жақта келу керек қазір деген. Так, тұр, ё-моё. Так, достар, менде жарты сағат болды, Айсәулені әлі күтіп отырмын, әлі келмей жатыр. Ё-моё, келу керек еді негізі бар ғой. Так, көреміз енді. Смело, кел, кел, кел. Достар, қараңыздар, ё-моё, Айсәуле кетті, достар. Мына жастықтарды жаңа ғана жинап едім ғой, қалай шашылып қалған? Ё-моё, достар, ей, жинап қойып жатыр, достар. Мәссаған, мына қараңдар. Достар, ема, достар, пранк өте сәтті. Кішкене үндемей кетіп қалсын. Йо, достар, пранк өте қатты сәтті шыққан болатын. Енді көреміз, достар, шынымен де Айсәуле менің келгенімді білмейді. Прикиньте, оның апасы курсқа кетіп қалған болатын жаңа ғана. Так, енді қайтадан шашып тастаймыз мына арт деген деп шашып тастайық. Күте тұр, ең соңғы жастықтың дауысын шығарып, қатты шашамыз. Короче, оп, оп, мына жаққа шашып тастайық. Мәссаған, ё-моё, қайтадан енді шок болып қалсын ше. Ё-моё, да, дұрыс емес пе, достар? Давай смело лайк. Так, ё-моё, ана жаққа тығылып қояйық, достар. Так, мына жаққа тығылып қояйық, көрмейді деген ойда. Мен не қылды екен? Мәссаған, қазір қорқып кетуі мүмкін, достар. Ё-моё, абайлау керек негізі бар ғой. Так, достар, мен мына жаққа тығылып қалған болатынмын. И қазір Айсәулеге белгі береміз, типа мына жақты шиқылдатып, и сол кезінде ол кіруі керек. Мына жақта тарс тарс етіп ұрамыз. Так, дедімдер, ё-моё, енді Айсәуле реакциясын көреміз. Ана жақта жастықтар деген шашылып жатыр прям деген. Көреміз енді. Так, дедімдер, тығыламыз, тығыламыз, тығыламыз. Мәссаған. Не? Мына жастықтарды жаңа ғана жинап кетіп едім ғой. Үйде біреу бар ма? Қазір апама звондаймын. Ема, апасына звондайын жатыр, достар. Ема, апасына звондайын жатыр. Мәссаған, достар, пранк жүзеге асып жатқан сияқты. «Біреу бар ма?» – дейді ғой еще. Ема, так, енді біз деген құр қарап отпай, короче айтқанда, қазір бүйтеміз: мына жастықтарды жинап қоямыз, ал апасына көрсету керек. И сол кезінде апасы типа: «Ей, мына жақта ештеңе болмаған ғой», – деп сөйтіп айтатын болады. Так, жастықтарды жинап тастайық. Короче айтқанда, кеттік. Короче, достар, мен мына бөлмеден шығайын, әйтпесе қазір деген мына бөлмені қарап, сосын ұятқа қаламыз. Ё-моё. Так, дедімдер, мен көріп қоймау үшін мен, короче, ана жерге тығылып қалуым керек. Ана жерге тығылып қаламын. И, короче, Айсәуле қазір келіп апасына звондауға кетті. Ол деген тыныш, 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 кішкене тыныштық сақтайық. Мына жаққа тығылып, ойбай, ай, достар, так, мына жақта көрінбеймін деген ойдамын. Так, мына тақияны шешіп тастайықшы. Ё-моё. Так, тақияны мына жаққа қойып қоямыз алдымызға. Так, көрмеймін ғой да, достар, қараңдар. Енді Айсәуленің келгенін күтетін боламыз. Айсәуле ана жақта ау деймін да. Так, келу керек негізі ғой. Апа, жаңа дейтін, мен дейтін жастықтарды андай жинап қойып едім да, одан кейін жастықтар өзінен өзі шашылып қалған ғой. Как, көрсетейін бе? Жаңа ғана шашылып қалды мына жерде. Ема. Короче, достар, ё-моё, тыныш, тыныш сөйлейік. А, бізде деген пранк өте сәтті өтті. И, короче, көрейік, Айсұлу. Айсұлу не істеп отыр екен? Так, ана жақта отыр. Әне, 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 ана жақта отыр, достар. Так, өздеріңіз білетін, ана жақта отыр. И, короче, менде екінші пранк дайын тұр. Ол, короче, тақиямыз киіп алайықшы. Короче, айтқанда, телевизорды қосып, дауысын қатты шығарып жіберемін. И Айсұлу деген, е, мынау не болып кетті, е, деп жатқанда, мына жаққа тығылып қалатын боламын жаңағы жеріме. И мені іздейді, короче. Көреміз енді, достар, мәссаған, қалай болатынын. Мені іздей ма, іздемей ма, білмеймін енді, қарау керек негізі. Тыныш жүрейік, ё-моё. Так, кеттік, ал, телевизорды қосып жіберейік. Ана жақта отыр, дауысын қатты. Қазір бар, өте тамаша пайдаланып кетті бұл мүмкіндікті. Кукушкин тордың аймағына қарай шыққан еді ал шепке, алайда жай ғана артқа қарай тастай салды. 30-30. Е, мынау қорықпайды ғой, е. Ема, чуть-чуть қалды, достар. Айбай, жетістік, достар, біз тығылып, мәссаған. Ё-моё. Так, енді решающий пранк жасау керек бізге Айсәуле енді. Так, не пранк жасасақ болады, а? Ойланыңдаршы. И, короче, достар, бізде ең соңғы пранк. Бұл енді ең мықты пранктардың бірі болайын деп тұр. И, короче, қазір мен компьютер бөлмедемін. Мынау Айсәуленің компьютері өзінің. И, короче, қазір мен мына жаққа жасырын камера қойып қоямын. И, короче, айтқанда, мен мына жаққа қорқынышты бір кино ма, оно ма, бірдеңе қойып қоятын боламын. И Айсәуле ананы көріп деген шошып кетеді да, мен мына жақтан атып шығамын, короче, Айсәулені қорқытатын боламыз, двойной қорқыту кетеді, короче, айтқанда, әдемі кетейін деп тұр. Сіздер лайктарыңызды басыңдаршы. Короче, мына жаққа жасырын камераны қойып қоя берейін. Компьютерде өте қараңғы болып кетті. Қой, мен су алып келейінші. Достар, сәтті өтіп жатыр пранк. Компьютерден енді қорқынышты сәтті қосып жіберетін боламыз. Короче, достар, мен қойған болатынмын оның ең қорқынышты кезін. Енді Айсәуле реакциясын көреміз, кеттік. Ей, мынау зәт. Ой, қорқынышты. Ой. Достар, достар, қараңыздаршы, достар, бізде осымен видео бітті. Видеомыз арнаға тіркеліп, видеоға лайктарыңызды басып кетіңіздер. Кел, Айсерен, ана жаққа кел. Ё-моё, короче, енді пранк қалай, саған ұнады ма? Жоқ. Ё-моё, короче, ұнап қалыпты. Енді сен маған жауап қайтаратын шығарсың да, құр отырмай. Осындай қорқыныш пранктар ма, или қайтармайсың? Бірақ мен қорықпаймын ғой, достар. Түнде қайтарамын. Ема, түнде қайтарамын дейді ғой еще. Так, достар, пока, пока, чао бәріңе, сау саламатта болыңыздар. Видеоға аямай лайктарыңды басыңдар. Сау.